Қазақстан мен Мысыр арасындағы әуе қатынасы тоқтатылғалы 3000-ға жуық отандасымыз елге жете алмай отыр. Ведомствоаралық комиссия коронавирустың омикрон штамы таралып кетпеу үшін бүгіннен бастап Шарм-эль-Шейхтен келетін рейстерді толығымен тоқтатты. Бірақ соған қарамастан Эйр Астана мен Скат әуе компаниялары шетелде қалып қойған қазақстандықтарды 10-шы желтоқсанға дейін тасымалдай береді. Бұдан бөлек Мысырдан жеткізілген жолаушылар 7 күн үй карантинінде жатқызылады. Сондай қоларда теріс нәтижелері ПТР сынамасы болуы керек. Әрі бұл талап вакцина салдырғандар мен екпегендерге тікелей қатысты. Ал ПТР сынамасының нәтижесі 72 сағатқа, яғни 3 тәулікке жарамды. Мұндай шешім еліміздің бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес шығарылған.